Жалпы ұлттық социал-демократиялық партиясы республикалық қоғамдық бірлестігінің президенттікке кандидат Нұрлан Әуесбаев пен жақтастары Елорда маңындағы Целиноград ауданына қарасты Ақмол елді мекенінің тұрғындарымен кездесті. Халыққа сайлауалды бағдарламасын таныстырып, партия туралы толық мағлұмат берді. Жиынға қатысушылар тарапынан бірқатар сұрақтар қойылды, пікір алмасу болды. Жалпы бұл Нұрлан Әуесбаевтың үгіт-насихат жұмыстарымен барған 6-шы нүктесі. Жоспары бойынша алдағы 3 күн Астана мен Ақмола облыстарында іш шараларға қатысу керек. Тұрғындар жақсы көп жиналды, 100-ден астам адамдар болды. Және сұрақтар да салонымен болды, неше түрлі сұрақтар. Біз барлық мәселені ашық пікір алмасу болды, жақсы пікір алмасу болды, ашық.